Тағы да қымбатшылық бұл жолы Қостанайда газ қымбаттады. Өңірде сұйытылған отының бағасы жыл басынан бері 18 теңгеге өсті. Сұранысқа ие әлеуметтік газдың тапшылығы жыл соңына дейін жалғасуы мүмкін. Сондықтан баға да құбылмалы болады, дейді мамандар. Қостанайдан Дәуренбек Әбдібек толықтырады. На газу выгоднее ездить. Дешевле обходится, чем бензин. Хотя сейчас газ тоже уже подорожал. Жыл басында Қостанайда сұйылтылған газ бағасы 65 теңге болған еді. Одан ақырындап жылжып 70-ке жетті. Күні кешеге дейін газ құю бекеттерінен жұрт оның литрін 75 теңгеден сатып алып жүрді. Ал бүгін бірден 8,5 теңгеге көтерілген. 83-те 50 тиын болып тұрған бағасы. Аяқ астынан сразу көтерілген. Енді бұл бензинді көтеріп жатыр, газды көтеріп жатыр. Енді бұлар көтерілгесін, мына служащий персонал тамақты бәрін көтереді деген сөз. Халыққа қиын болып тұр өмір сүру. Людям не дают никакого шанса. Адамдарға ешқандай мүмкіндік қалмады қаржы үнемдеуге. Бензин қымбат болғасын көлігі барлардың көбі арзан ғой деп газға көшті. Енді оны да қымбаттатып жатыр. Қалай күн көруге болады? Нарықта арзанға саудаланып келген әлеуметтік газдың үлесі азайғандықтан баға көтеріліп дейді газ саудасымен айналысатын мекеме өкілдері. Яғни бұған дейін саудаға шығарылатын сұйық отынның басым бөлігі әр литрі 38 теңге тұратын әлеуметтік газға тиесіледі. Бүгінде бұл көрсеткіш 5%-ке азайып, оның орнын көтерме саудада литрі 82 теңге тұратын коммерциялық газ басқан. Бұл энергетика министрлігінің шешімі. Нарық заңына сәйкес мүмкін бағаны күштеп ұстау өндіруші зауыттарға тиімсіз шығар. Бағасы тұрақты әрі арзан әлеуметтік газды саудалау бізге де пайдалы еді. Енді қазір электронды сауда алаңындағы құбылмалы құнға тәуелді болып қалдық. Қазір аймаққа әкелінетін әлеуметтік газдың үлесі 65%. Оны энергетика министрлігі ай сайын 5%-ке азайта бермек. Сөйтіп жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 65-тен 20%-ке дейін төмендеуі тиіс. Яғни газ бағасы әлі де қымбаттайды деген сөз. Әзірге жергілікті билік өкілдері бұл жағдайға ешқандай түсінік бермей отыр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.